Ислам атын жамылып жеке адамға табындыру үрдісі неге алып келеді? Жалпы қазіргі біздің қоғамда қалыптасып жатқан бір қайшылықтардың себебі кейбір жағдайларда мынау әсіре жеке басқа табынушылық деген дүние бар. Бұл қай кезде болады? Мынау дінге, діни нанымдарға, діни көзқарастарға, діни ілімге деген көзқарастың бәсеңдеген тұсында, дін жолында жүрген азаматтарға деген құрметтің артқан тұсында кейбір жағдайларда табынушылыққа дейін барып жатуы мүмкін. Мысалы, Құранда да айтылады, мысалы жаңағы Иса пайғамбардың шектенсіз құрметтелуінің артында арқасында Құдайға айналу деген нәрсе бар. Сол сияқты мысалы Хазірет Әлидің жаңағы жақтастарының шектенсіз құрметтелуінің нәтижесінде қазір шейіттік ағым, Әләуия дейді, сол ағымның пайда болуын біз жақсы білеміз. Сол сияқты егер ол құрмет деңгейінде қалатын болса, ол абзал жақсы. Ал бірақ ол құрмет деңгейінен шығып кететін болса, жаңағы көмек сұрау, табыну, шектенсіз оған мінәжат ету деңгейіне өткетін болса, оған ислам діні тыйым салған. Себебі ислам діні бойынша құдіретті күш жалбарынатын, Құдай жалбарынуға лайықты тек қана жаратылыс бұл Алла Тағала, ал қалған дүниелер, қалған адамдар, қалған тіршілік иелері барлығы осы Алла Тағаланың жаратқан дүниелері, ал жаратылған дүниелерге табыну, мінәжат ету, ол Құдайға серік қосу деген үлкен күнә болып саналады. Сол себепті бұндай дүниелерге апаратын шарттардан сақтану керек. Бірақ кейбір жағдайларда біздің мынау дәстүрімізге байланысты аруақтардың басын зиярат қылу, оларға дұға қылу, олардың жаңағы атынан Құдайдан жаңағы көмек медет сұрау, олардың атына Құран бағыштау, тағы басқа дүниелерді бұл табынушылықпен шатастыруға болмайды. Бұл өз кезегінде ол жаңағы басқа адамдарға жасалған жақсылық, басқа адамдардың атына жасалған сауап, басқа адамдардың атына жасалған құрбандық, басқа адамдардың атына жасалған жаңағы намаз, құлшылық немесе қажылық деген сияқты дүниелер бұл Алла Тағаланың қабілетінің, Алла Тағаланың құзырында. Егер қабілетін десе, сол адамдар үшін сіздің ниетіңізге қарай қабілет ет. Бірақ ол кезде біз ол адамдарға табынбаймыз, ол адамдарға мінәжат етпейміз, біз құрметімізден оларға деген ізгі ниетімізбен жаңағыдай дұға бағыштаймыз. Алланың сүйікті құлдарының жатқан жерлерін Алла Тағала нұры түсіп тұрады, сол жерлерге барып Алла Тағаладан сұрау, ол абзал дүниелер, Алланың сүйікті құлдары. Бірақ сол құлдардың жаңа қабірдің ішінде жатқан адамдардан сұрау деген нәрсе бұл қателікке ұрындыратын дүние. Сол себепті кейбір жағдайларда әртүрлі көзқарастағы адамдар, діни сауаттылығы төмен адамдар кейде сондай бір медет күтіп жататын жағдайлар болуы мүмкін. Бұл жаңағы өз кезегінде кейбір ағымдардың әсіре қарсы шығуына ұшырап отырған үрдіс. Біз бұдан да сақ болуымыз керек, яғни құрметті табынушылыққа жеткізбеуіміз керек. Ал табынушылыққа жеткен кезде онда мақсат, мүдде, ниет өзгереді. Сол себепті діннің шарттарына бойысына отырып жақсы көретін аруақтарды, әулиелерді, жаңағы ұстаздарымызды құрметтеуде ешқандай әбестік жоқ. Бұндай үрдістер бізде байқалған. Бізде мынау ата жолы немесе ағана немесе жаңағы ақ жол деген сияқты әртүрлі ұйымдар құрылған кезінде бұлар жаңа әулиелердің бастарын зиярат етумен айналыстырамыз, немесе жаңа рухани сауығы апарамыз, дертке шипа іздейміз, тағы басқа деген желеулермен коммерциялық мақсатқа негізделген адамдардың тобы әртүрлі адамдардың басын айналдырумен айналысқан. Яғни былай қараған кезде сол мінәжат, құлшылық, сол жерде түнеу, сол жерге қону деген, сол жерде медет сұрау деген сияқты дүниелерге жеткізген жағдайлар. Осындай үрдістерге байланысты кейбір әсіре діншілдер тарапынан да қатты наразылыққа, қайшылыққа ұшырап жатқан жағдайлар бар. Ал бұның ешқандай несі жоқ, негізі жоқ. Бұл ұйымдар, ағымдар, бұлардың барлығы сол жаңағы әулиеге құрмет деген дүние емес. Бұлардың мақсаттары негізі сол әулиелерді бетперде отырып, солардың жаңағы мәнсәбін, солардың рухани жаңағы салмағын пайдалана отырып, материалдық пайда табуға негізделген деп толық айтуға негіз бар. Әйтпесе, әрине Алладан шипа сұрау керек, Алладан көмек сұрау керек, ондай азаматтардың басын зиярат қылу керек, қабірлердің басын зиярат қылып тұру керек, өлімді еске түсіреді деп пайғамбарымыз айтады. Сондықтан ондай дүниелерге тыйым салынбаған, бірақ табыну мақсатында әртүрлі мүдделерге негізделген ондай дүниелерден азаматтарымыз сақ болған дұрыс. Ол жерден ешқандай да бізге пайда жоқ, ешқандай да рухани тыныштық жоқ. Ол тек жеке бір адамдардың, топтардың мүдделеріне негізделген жаңағы белгілі бір ұйымдастыру шаралары. Ол кезде жаңағы дінге қайшы келетін дүниелер өте көп. Өйткені жаңағы бақсылықпен, жаңағы неше түрлі әулиелікпен қазір тырнақшаның ішінде дейік айналысып жатқан азаматтардың кейбір адамдардың психологиялық
күйзелісін, жан дүниесінің әлсіздігін, немесе ниетінің тазалығын пайдалана отырып, өз мүдделеріне пайдаланып жатқан жағдайлардан туындап жатқан үрдістер. Бұл уақытша үрдіс, мына халықтың, қоғамның діни сауаттылығы қалыптаса келе, бұл өздігінен жойылатын, өздігінен орнына түсетін мәселе деп айтуға болады. Қазірдің өзінде алғашқы 90 жылдармен салыстырғанда әжептәуір бір қалыпқа келіп қалған, бірақ дегенмен миллиондаған халықтың ішінде әртүрлі көзқарастағы адамдар бар, олардың жаңа қатары кейде толығып жататын жайттар бар. Бірақ енді бұл ағым біздің мемлекетіміздің шеңберінде жұмыс жасау тыйым салынғандықтан олар ресми жұмыс жасай алмайды, дегенмен азаматтар да сақ болғаны дұрыс.